Ардақтағайын сәлеметсіздер ме? Эфирде постскриптум, студияда Бақытгүл Төлеуханқызы. Жазғы демалыс кезінде оқушының бос уақытын тиімді өткізу, шығармашылыққа, зияткерлікке баулу, сайып келгенде білім мен тәрбие беруге негізделген іс шаралардың бір бөлігі. Бүгін хабарымызда мектеп жанындағы лагерлердің қала сыртындағы демалыс орындарының қосымша білім беру мекемелерінің іскерлігі, балаларды демалыспен, жұмыспен қамтамасыз ету бағытындағы жұмыстар турасында сөз етсек, студиямыздың қонағы Қарағанды облыстық білім басқармасының тәрбие жұмысы және қосымша білім беру бөлімінің басшысы Мұқашева Аруна Мұратқызы. Аруна Мұратқызы, студиямызға қош келіпсіз. Қайырлы күн. Маусымның бірінен бастап мектеп жанындағы лагерлер қызметін бастады. Бүгін таңда балалардың жазғы демалысын қай бағытта ұйымдастырып жатсыздар? Рахмет сұрағыңызға. Жалпы осы Қарағанды облысы бойынша 2024-2026 жылдарға арналған барлық құзырлы мемлекеттік органдармен келісілген іс-шаралар жоспары бекітілді. Сол іс-шаралар жоспарына сәйкес 1 маусымнан бастап барлық мектеп жанындағы тамақтандырумен және бейінді лагерлер жұмысын бастап кетті. Онда 114 мыңнан астам оқушымыз қамтылған. Жалпы облысымызда 8 қала сыртындағы лагерь жұмыс жасайды. Осы биыл алғаш рет Ақтоғай ауданының Бектауата шатқалында алғаш рет киіз үй лагері ашылды. Ол Ақтоғай ауданының 210 баласын 7 маусым бойы қамтитын болады. Яғни әр маусымның ұзақтығы 6 күннен. Осы мақсатта балалар жаңағы киіз үйдің ішінде жатып, тынығып, тамақтанып, түрлі жаңағындай осы Ақтоғай ауданына қарасты киелі жерлерді аралауға, туристік сапарларға шығуға мүмкіндік алады. Ол енді осы жақында ғана басталған, кеше ғана 1 маусым аяқталды. Жаңағы балалардың көңілінің тоқтығы, ұнағандығы белгілі болды. Сондықтан осы киіз үй лагерін келесі жылдары да жаңғыртып, басқа аудан қалаларда ашуды жоспарлап отырмыз. Осы мақсатта Ақтоғай ауданынан 20 миллион теңге қарастырылған. Осы оң нәтижесін беріп жатыр. Мен сіз жаңа айтқандай, бізде тек қана жазғы сауықтыру ғана емес, осы жаздың кезінде қауіпсіздік мәселелері, сонымен қатар тәрбиелік мәнге аса зор мән беріледі. Осы киіз үй лагерінде болмасын, мектеп жанындағы, қала сыртындағы лагерлердің барлығында оқу ағарту министрлігімен бекітілген бағдарлама жүзеге асырылады. Сол бағдарламаға сәйкес жаңағы ұлттық құндылықтарымызды дәріптеу, салауатты өмір салтын қалыптастыру деген сияқты түрлі бағыттары бар. Яғни түрлі саяхат жасауға, мысалы мектеп жанындағы лагер болса, таңғы жаттығудан бастап түске дейінгі жаңағы баланың дамуына, зияткерлігін ашуға, түрлі баланың қызығушылығына сәйкес үйірмелердің, спорт секцияларының жұмыс жасаулары, сонымен қатар жаңағы мәдени ошақтарға экскурсия жасау, соның барлығы қарастырылған. Бұл өте жаңағы баланың бос уақытын тиімді ұйымдастырудың бірден тәсілі. Облысымыз бойынша қанша мектеп жанындағы лагерь қызметін ұсынып отыр? Жалпы 423 мектепте бізде тамақтандырумен және де 403 жаңағы тамақтандырусыз бейіндік лагерлер бар. Осының ішінде бізде облысымызда екінші жыл бойы арнайы мектеп-интернаттары бар. Яғни ерекше білім беруді қажет ететін оқушыларға арналған мектептер. Ол облысымызда 10 болса, биыл соның 6-ауында осы бейіндік лагерлер ашылған. Яғни ол жерде тамақтандырумен, жаңағындай осы балалардың қызығушылықтарын оятатындай, оларды дамытатындай бағдарламалар қарастырылған. Сонымен қатар дарынды балаларға арналған мамандандырылған мектеп-интернаттары бар. Ол жерде ол мектептердің барлық 10 мектебінде осы бейіндік лагерлер ашылған. Интеллектуалдық бағытта, тілдік курстар, жаңағындай баланың зияткерлігін әрі қарай дамытуға көп үлестерін қосуда. Сонымен қатар биыл айта кететін бір жайт, облысымызда алғаш рет Теміртау қаласының жоғары политехникалық колледжінің базасында IT лагерь ашылды. Ол, яғни осы жаз бойы 100 оқушыны осы IT бағытына бағдарламалауға тиімді тәсілдермен үйретіп, бір жағынан ол бейіндік лагерь болса,
екінші жағынан оның мақсаты балаларды ерте жастан бағдарламалауға үйрету. Робототехникада. Кәсіптік бағдар беру. Енді IT лагерға қалай еріктейсіздер балаларды? Ол енді Теміртау қаласының әкімдігі бізге қолдау көрсетіп, осы 100 балаға, әр балаға 60 мың теңгеден қаражат бөлді. Сол жаңағы осы IT лагердің бағдарламасы тұтас бекітіліп, жаңағы таңғы уақыттан кешкі сағат 4-ке дейін осы оқушыларды дамытып, түрлі жаңалықтар, робот жасау технологияларын, сайт жасау, түрлі жаңа мобилография саласына жақын тарту деген сияқты әртүрлі бағытта жұмыс жасайды. Оқушылар өздерінің қызығушылығымен, яғни алдын ала анкета толтырып, сол жерде сауалнамадағы. Неге ол лагерға барғын келеді деген сияқты? Неге барғын келеді, қандай жаңағындай қырларын танығын келеді деген сияқты. Сол балалардың қызығушылығына орай түрлі үйірмелер ұйымдастырылған. Аруна Мұратқызы, бұл IT лагерді биылғы жылдың жаңашылдығы ғой, деймін? Болды, биыл алғаш рет облысымызда колледж базасында ашып отырмыз. Енді оң нәтижесін көрсетеді деген ойдамыз. Егер балалардың қызығушылығы артатын болса, облысымыздағы тағы да қаншама лагеріміз, қаншама колледж бар ғой, сол колледждардың базасында кәсіби бағдар беруге, жаңағындай оқушылардың зейінін ашуға, бос уақытын ұйымдастыруға осындай іс-шаралар ұйымдастырылатын болады. Жалпы Қарағанды облысы бойынша 160 мыңнан астам оқушы биылғы жылы демалыспен жұмыспен қамтылатын болады. Ол жалпы бірінші және 10-ші сынып оқушылардың 94%-ын қамтиды деген жоспарымыз бар. Және де биыл алғаш рет осы оқу ағарту министрлігінің тапсырмасы бойынша бізде әр 160 мың оқушымыздың толық аты жөндері жазылған, қай жаңағы айда немен шұғылданатыны бойынша ақпарат жинақталған. Оқу жылының соңында, ұстаздардың сондай ақпарат сұрады. Осы айда қайда демаласың деп. Бұл жалпы енді оқу жылы барысындағы ғана тәрбие мен тәлім емес, мектептен кейінгі демалыс уақытында да. Да, демалыс уақытында. Енді жаңа айтып отырсыз, мектеп жанындағы бейіндік лагерлер деп. Сол біздің қатардағы мектептердің бейіндік лагерлері негізінен қай бағытқа екпін салып жатыр? Шығармашылық бар, зияткерлік бар дей тұрған мен мәселен. Қандай бір ұлттық нақыштағы тәлім тәрбиеге? Ұлттық нақыштағы тәлім тәрбиеге баса назар аударылады. Мәселен, мектептерде жаңа құрт жасау технологиясын үйрету бойынша, кесте тігу бойынша, қыздарға арналған, ұлдарға мысалы ағаш шону бойынша, асық ату ойындарын үйрету бойынша түрлі мастер-класстар көрсетіледі. Оған жаңағы мектептің ұстаздары емес, сонымен қатар әр мектептің базасында құрылған, осы оқу жылының басында бізде әр мектепте ата-аналарды қолдау орталықтары ашылды. Яғни оның ішінде жаңағылар ата-аналарды тарта отырып, осындай іс-шараларға жұмылдыру мақсатында ашылған, яғни даналық мектептер жұмыс жасайды ол жерде, әкелер мектебі, аналар мектебі, әжелер, аталар мектебі деген сияқты. Сонымен қатар ұлдар клубы, қыздар клубы деген сияқты. Сол осы клубтардың, мектептердің барлығы жаз мезгілінде де осы жұмысқа жұмылдырылды. Яки ата-аналар да үлес қосып жатыр ғой? Шеберлік сабақтарын өткізеді. Немесе жаңағы кітап оқуға баулу мақсатында әжелер келіп, ертегілерін айтып кетеді дегендей, өте көп іс-шаралар ұйымдастырылды. Оны біз өткен пресс-турда да ашып көрсеткен болатынбыз. Яғни 14-ші Майқұдықта жаңадан ашылған мектеп бар. 14-ші сол мектептің базасында жалпы осы облысымыздың мектептерінде қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр, соның барлығын ашып көрсеткен болатынбыз. Хабарымызды одан әрі жалғастырайық. Бүгінгі бағдарламамызда балалардың жазғы демалысын тиімді ұйымдастыру, жеткіншектерді жазғы уақыттарда шығармашылық, зияткерлік, жалпы ғылыми ізденіс бағытында білімге жетелеу және балалардың қауіпсіздігі жұмыспен қамту бағытындағы іс-шаралар турасында әңгіме өрбітудеміз. Студиямыздың қонағы Қарағанды облыстық білім басқармасының тәрбие жұмысы және қосымша білім беру бөлімінің басшысы Мұқашева Аруна Мұратқызы. Жазғы демалыста бір бала қанша күн тына қалады? Жаңағы мектепішілік лагер болсын, мектеп жанындағы бейінді лагер болсын. Мектеп жанындағы лагерлердің бір маусымы 10 күннен тұрады. Яғни осы Қарағанды қаласы бойынша ғана ата-аналар есебінен
мен тамақтандырылады, яғни күнде 1100 теңге ақы төлейді. Ал қалған аудан қалаларда ол жергілікті бюджет есебінен қарастырылып, 1-4 сынып оқушыларына тегін тамақтандырып, сонымен қатар жаңағындай барлық іс-шараларды мемлекеттік бюджет есебінен қарастырып отыр. Аруна Мұратқызы, осы жазғы маусымда қосымша білім беру мекемелерде қызметін барынша жандандырады. Міне, Пришахтинскіде де Кәусаратты жаңа нысан ашылып жатыр екен. Осы бағыттағы жұмысты айтып берсеңіз. Дұрыс айтасыз. 1 маусым күні, балаларды қорғау күні, облыстың әкімі барып, арнайы осы оқушылар сарайын ашып берген болатын. Ол сарай 600 орынға бейімделген, яғни сол Пришахтинск шағын ауданда тұратын 6 және 18 жас аралығындағы барлық оқушылар қамтылатын болады. Бүгінгі таңда енді осы жерде 14 бағыт қарастырылған, яғни түрлі робототехника болсын, жаңағындай көркем өнер, сурет, вокал деген сияқты, және де сонымен қатар спорттық үйірмелер де бар. Яғни әр баланың қажеттілігіне қарай өздерінің шығармашылығын шыңдауға, өздерін әрі қарай дамытуға түрлі жағдай жасалған. Өте заманауи форматта ашылған, өзіңіз көрген боларсыз. Яғни барлық жабдықтары бүгінгі заманға сай жабдықталған. Өте сондай тамаша оқушылар сарайы. Және де осы оқушылар сарайын ашқан кезде облыстың әкімі Ермағанбет Қабдоллаұлы келесі жылы Майқұдық шағын ауданында, яғни Әлихан Бөкейханов ауданының Майқұдық шағын ауданында осындай оқушылар сарайын ашам деген бір жақсы жаңалығымен бөлісті. Сонымен қатар бізде осы қосымша білім беру ұйымдарын ашу бойынша президенттің тапсырмасы бар. Сол тапсырманы орындау үшін іс-шаралы жоспар бекітілді. Бұл жұмыс әріде жалғасын табатын болады. Осы ағымдағы жылдың соңына дейін Асакаров ауданындағы молодежный кентінде тағы бір оқушылар сарайы ашылмақ, шабыт деп аталатын. 25-ші жылы Балқаш қаласында техникалық және кәсіптік бағытта жұмыс жасайтын орталық ашылады. Осының барлығы енді жоспарлы түрде оқушылардың жаңағы шығармашылығын шыңдауға, түрлі бағыттарды дамытуға арналған жоспарлы жұмыстар. Аруна Мұратқызы, енді мамандар жеткілікті ма? Енді бұндай бейімдік, мысалы, қосымша білім беретін мекеме болғаннан кейін ол баланы бірнеше қадамға алға жетелеу керек, а? Мысалы, кітапта жазылған дүниені айтпау керек. Жаңа бір дүние, тым дүние, шығармашылық болса да, зияткерлік бағыт болса да, тым дүниені ойлап табу керек. Ондай мамандар бізде жеткілікті ма? Әрине, мамандарды даярлау кезінде, мысалы, техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдары бар, жаңағы жоғары білім беретін университеттер бар дегендей, сол кісілермен арнайы осы бағыттағы жұмыс жүргізілуде бүгінгі таңда. Кадрларды даярлау бойынша қандай бағытта жаңағы кадрлар дайындау керек, сол бойынша түрлі кеңестер беріліп отырады. Және де енді маман тапшылығы бүгінгі таңда жоқ деп айта аламыз. Әуелде мына оңтүстік шығыс ауданында ашылған нөмір 2 оқушылар сарайын ашқан кезде іздеді мамандарды. Осындай бізге білікті мамандар қазірде бұл жұмыс орнына қойылды. Орнына қойылды. Ол да жүйелі түрде жұмыс жасап жатыр. 4000 оқушыға дейін жалпы ауданы қамти алады. Бүгінгі таңда жалпы барлық осындай оқушылар сарайы мемлекеттік мекеме болып ашылып жатыр. Яғни ешқандай ГГКП емес, барлық үйірмелер мен спорттық секциялар тегін түрде жұмыс жасайды. Ол кез келген ауданда орналасқан тұрып жатқан оқушыларға да, ата-аналарға да өте тиімді деп ойлаймыз. Үйірмелер тегін, енді Аруна Мұратқызы, кейбір ата-аналарымыз мен бұл жағынан бейхабар болуы да мүмкін. Мәселен, енді ақылы үйірмелерге жазғыздырып жатады. Осы ретте қандай сайт арқылы тегін үйірмеге жазыла алады? Жалпы осы тек қана оқу жылында емес, осы жаз мезгілінде де барлық осы облысымызда 44 білім беру ұйымы болса, қосымша білім беретін, сол ұйымдардың барлығы жұмысын жалғастыратын болады. Яғни жеке кесте құрылған, бір ұстаздар демалып жатқан кезде басқалары жұмыс жасайтындай ыңғайлы кесте құрылған. Осы үйірмелерге, спорттық секцияларға жазылу үшін Е-дарын электрондық жүйесі жұмыс жасайды. Е-дарын деп кірсе, әр атана өзін тіркейді, жаңағы баласының тегін аты жөнін толтырып,
кез келген үйірмеге тегін жазылуға болады. Кезекке тұрып, орын босаған кезде өз қалаған үйірмесіне жазылады. Иә, қалаған үйірмесіне баруға болады. Сонымен қатар, ол білім саласында едарым болса, спорт және жаңағы мәдениет басқармасы саласында өздерінің арт спорт жүйесі бар. Яғни, ол жерде шығармашылық үйірмелер мен спорттық секцияларға тегін түрде баруға болады. Яғни, ол үшін жергілікті бюджет есебінен енді өте жақсы қаражат бөлінген. Жалпы бұл үйірмелерге жаз маусымында ғана емес, оқу жылы басталғаннан кейін де жалғастыра алады ғой. Ешқандай шектеу жоқ. Осы ретте балалардың жазғы демалысын ұйымдастыру, қауіпсіздігін қамтамасыз ету барысында қазірде міне соңғы жылдары 14 жастан асқан балаларды, оқушыларды өз қалауы бойынша жұмысқа бағыттауда сондай бір тиімді. Енді қалай дегенмен еңбекке үйрету де маңызды ғой. Осы бағыттағы жұмысты да мына білім басқармасы атқарушы билік жандандырып жатыр. Сол турасында айтып өтсеңіз. Бұл турасында айтады кететін болсақ, ең бірінші жасыл ел бағдарламасы бар. Яғни осы 14 пен 16 жас аралығындағы балаларды, яғни жеткіншектерді экологиялық тәрбиелеуге, жан-жағын таза ұстауға баулу мақсатында құрылған бағдарлама. Ол жастар саясаты басқармасы қаржыландырумен іске асырылып жатыр. Бүгінгі таңда оқушыларды санайтын болсақ, 3000-ға тарта оқушымыз осы бағдарламаға жұмылдырылған. Енді ол кісілердің берген мәліметі бойынша 90 мыңнан 110 мыңға дейін жалақы алынады. Яғни осы 14 пен 16 жас аралығында осындай қаражат табатын болса, ол да бір нұр үстіне нұр. Және де бұл жерде кез келген жұмысқа тұрардың алдында біз ата-аналармен түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз. Міндетті түрде 14 пен 16 жас аралығындағы оқушыны жұмысқа қабылдаған кезде тек қана 4 сағаттық жұмыс күні болу керек. Міндетті түрде еңбек шарты болу керек. Осыны ата-аналарға қатаң ескертеміз. Себебі әртүрлі кәсіпкерлер бар, енді баланың еңбегін қанағысы келеді, пайдаланып кеткісі келеді, ақшасын бергісі келмейді, сол сияқты осындай жағдайлар орын алмасын деп түсіндірме жұмыстарын жүргізіп отырамыз. Өрттен ақылай өтейік, 14 пен 16 жасқа дейінгі бала күніне 4 сағат жұмыс істеу керек. Одан артық істесе, бұл заңға қайшы әрекет. Бұл заңға қайшы әрекет. Ал 16 мен 18 жас аралығындағы жеткіншек, жасөспірім бала бұл 6 сағаттық. Иә, 6 сағаттық жұмыс күні, бірақ онда да ата-ананың келісімі қажет. Міндетті түрде ата-ана өзінің келісімін беру керек. Аруна Мұратқызы, жаздағы демалыспен қоса, мысалы, пайдалы білімге бағыттаумен қоса, еңбекпен баулумен қоса, балалардың жазғы демалысында қауіпсіздік мәселесі де өзекті. Иә, қауіпсіздік мәселесі. Осы бағыттағы жұмыстарыңыз қаншалықты жолға қойылып жатыр? Қауіпсіздік мәселесі ең басты мәселе болып табылады осы жаз айларында. Яғни ол оқу жылы аяқталар кезде тиісті құзырлы органдармен бірлесіп, яғни төтенше жағдайлар департаменті, денсаулық сақтау басқармасы, полиция департаментімен бірлесіп, біз түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз. Яғни оқушыларға жаңағындай арналған нұсқамалар, яғни терезеден құлап қалмау туралы, жаднамалар, суға түсу кезіндегі қауіпсіздік ережелері бойынша өрт қауіпсіздігі туралы жаднамалар таратылды. 24 мамыр күні сынып сағаттары болған кезде әр оқушыға осы жаднамалар таратылған болатын. Сонымен қатар осы жылдың тың жобасы деп айтуға болады. Оқу ағарту министрлігі алғаш рет сенің шаттыққа толы жазың атты гайдбуктар дайындады. Ол гайдбуктың ішінде, яғни оқушылар өзінің уақытын жазғы кезде қалай тиімді пайдалану керек, қандай кітаптарды оқыған дұрыс, қандай мәдени ошақтарға барған тиімді, жаңағыдай жедел жәрдем телефондарын кез келген жаңағыдай оқыс жағдай болған жағдайда қандай нөмірге хабарласу керек деген сияқты. Қалай әрекет жасау керек. Қандай әрекет жасау керек деген сияқты ережелердің барлығы осы бір кітапшаға біріктірілген. Осы дайындалған гайдбуктарды біз ата-аналар чаттарына жолдадық. Және де оқушылардың әрқайсына таратқан болатынбыз. Бұл электронды нұсқада да? Электронды нұсқада да. Қолма-қол ұсындық. Сонымен қатар жаңағы жүзу кезіндегі қауіпсіздікті айта кеттіңіз ғой.
сол бойынша біз дене шынықтыру және спорт басқармасымен меморандумға отырып, жыл сайын осы жаз мезгілінде 5000 оқушыны қамтитын тегін жүзу сабақтарын ұйымдастырамыз. Яғни тренерлер спорт басқармасынан болатын болса, біз оқушыларды қамтамасыз етіп отырамыз. Ол да бір үлкен көмек деп ойлаймыз. Енді балам я жазда осы жүзуді үйреніп алса деген ата-ана қайта хабарласуға болады. Аха. Ол мектеп арқылы. Яғни мектеп өзінің жаңағы тізімін құрады. Сосын тиісті неге білім бөліміне жолдайтын болады. Сонымен қатар осы қауіпсіздік шаралары бойынша бізде облысымызда екінші рет мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс жүзеге асырылуда. Ол яғни жедел жәрдем келгенше, мысалы, мұғалім болсын, лагердегі тәлімгер болсын, жедел жәрдем келгенше оқыс жағдай орын алған кезде өз-өзін қалай ұстау керек. Мысалы, балаға қандай алғашқы көмек көрсету керек, жүрек реанимациясын қалай дұрыс өткізу керек деген сияқты практикалық сабақтардан өтуде. Ол үшін бізде 9 миллион теңге қарастырылады жыл сайын. Яғни дүниежүзілік сертификаттар бар адамдар, тренерлер мұғалімдерімізді дайындап, тиісті сертификаттарын ұсынады. Яғни демалыс орындары, лагерлер. Лагерлер, мектеп жанындағы, қала сыртындағы лагерлер. Сол мұғалімдерді, жаңағы волонтерлерді тиісті осы дағдыларға үйрететін болады. Харуна Мұратқызы бүгін хабарымызға қатысып, бүгін таңда балалардың жазғы демалысын ұйымдастыру, мынау жеткіншектерді тиімді тұрғыда дамыту, ізденімпаздыққа бағыттау аясындағы іс-шаралармен бөліскеніңізге көптен көп алғысын айтамыз. Сіздерге сәттілік. Хабарымыз осымен тәмам. Естеріңізге сала кетейін, бүгін біздің студиямызда қонақта болған Қарағанды облыстық білім басқармасының тәрбие жұмысы және қосымша білім беру бөлімінің басшысы Мұқашева Аруна Мұратқызы. Келесі эфирде жүздескенше, күн жақсы болсын.